Әкімшілік әділет институты халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына сәйкес енгізілді. Бұл мемлекеттік әкімшілік органдардың қызметіне сот бақылау дегенді білдіреді. Ол үшін жаңа 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап әкімшілік рәсімдік процестік кодекс қолданысқа енгізіліп, мамандандырылған соттар ашылды. Соттарға белсенді рөл берілді. Ағымдағы жылдың 1 шілдесінде Қызылорда облыстық сотының әкімшілік істер жөніндегі сот алқасының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының құрылғанына 3 жыл толды. Қазақстанның сот жүйесі үшін жаңа институт болып табылатын әкімшілік соттар бүгінде жеке және заңды тұлғалар мен мемлекеттік органдардың арасында туындаған жария құқықтық дауларды реттеуге белсене атсалысып, әр істі мұқият зерттеп, төрелігін тура айтып, тараптарды татулыққа шақырып отыр. Сотқа түскен 5 арыздың 4-еуі татуласумен аяқталады. Қанағаттандырылған шешімдер саны 80%-дан асады. Әкімшілік сот ісін жүргізудің басты міндеті бұзылған құқықтарды, бостандықтар мен заңды мүдделерді тиімді түрде қорғау және қалпына келтіру міндетін іске асыруға, даулардың заңды әрі әділ шешімін табуына мүмкіндік туғызды. Сот ұжымы бүгінде құқықтық қоғамның қалыптасуына, азаматтардың құқықтарының қорғалуына ерекше үлестерін қосып отыр.